Армысыздар, құрметті спортшыларға, эфирде Sport Time хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Алматы облысының ең шеткі нүктесінің бірі Балқаш ауданындамыз. Хабарымыздың бүгінгі санында осы Бақанас ауылындағы пауэрлифтинг спортының бапкері Алдияр Ерланұлы мен оның өрендері жайлы айтамыз. Пауэрлифтингпен негізінен осындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің өрендері шұғылданады екен. Бақанастық жастардың шеберлігін шыңдайтын бапкер Алдияр Ерлан. Айтуынша, бұл спорт әлем бойынша жақсы дамып келеді. Соңғы жылдары біздің елімізде де кең етек алып келе жатқан жайы бар. Хабарымыздың өткен санында естеріңізде болса, құрметті спорт сүйерген, біз пара пауэрлифтинг жайлы айтқан болатынбыз. Енді бүгін бұл спорттың пауэрлифтинг деген түріне өтеміз. Бұл жерде негізінен 3 жаңағы жаттығу түрі болады екен. Жалпы осы қазір заманауи спорттың ішінде ең кең өріс алып жатқан спорттың бірі дейді. Бүгін енді осы жақта мамандарменен сөйлесіп, тағы да қандай ерекшеліктері бар, соны бапкердің өз аузынан естісек. Осы саланы дайындап отырсыз ғой, пауэрлифтинг жайы жалпы осы спорт кең етек алып дамып жатыр деп айтып естиміз. Қандай ерекшеліктері бар, қандай спорт? Ерекшеліктері бұл біріншіден Американың ұлттық спорты, біздің қазақтың көкпары сияқты, Америкада өте дамыған. Жақын арада олимпиадаға да кіріп қалады, олимпиада бағдарламасына, келесі олимпиадада бұйыртса. Олимпиадалық двойборье секілді, бірақ бізде үш жаңа жаттығу, үш упражнение, үш движение. Үш жаттығудан тұрады, иә? Біріншісі жаңа зілтемірмен отырып тұру, екіншісі жаңа зілтемір жатып көтеру, үшіншісі зілтемірді орыннан яғни белге дейін көтеру, становая тяга деп аталады. Бұлай жалпы Қазақстанда өте жақсы дамып келатыр. Бізде де дамуы жақсы. Өте жақсы. Қазір әр жекеменшік фитнес залдарда байқасаңыздар болады. Айналысатын любительский дейді ғой. Өте көп жастар, үлкен кісілер. Тақырыпқа тереңдеп кетпес бұрын ерекше ескере кететін бір жайт бар. Бұл спорттағы жаттығуларды дұрыс жасау аса маңызды. Оларды арнайы өзінің әдістері бойынша орындамаған жағдайда жарақат алып қалу қаупі зор екен. Зияндар өте көп болуы мүмкін. Күтпеген зияндар. Демек, пауэрлифтингпен айналысқыңыз келсе, міндетті түрде маманның кеңесін алыңыз. Міндетті түрде жаттықтырушымен, тәжірибесі бар жаттықтырушымен дайындалуды өзім кеңес бергенде. Кеңес бергенде ол обязательный, міндетті түрде. Пауэрлифтингтегі үш жаттығудың алғашқысы зілтемірмен отырып тұру. Мұндағы әдісті дұрыс орындамаған жағдайда да жарақат алатының анық. Ал оған кіріспес бұрын міндетті түрде бұлшықет жаттығуларын жасау қажет. Зілтемірді иығыңызға тек денеңізді дұрыстап қыздырып алып барып қана салғаныңыз дұрыс дейді мамандар. Бізде бұл жаттығуды дұрыс орындау әдістерін меңгердік. Осы приседание деген жаттығу зілтемірмен отырып тұру біздің спорттың үш жаттығудың ең біріншісі және ең бастысы. Себебі бұл жаттығумен жарыс басталады. Бұл жаттығу пайдасы да өте көп, бірақ мамансыз және дұрыс істемеудің зияны да өте көп. Жарақат алып қалу қаупі өте жоғары. Сол себепті біз байқаңыздай құр зілтемірдің өзімен жақсылап қыздырынып, аяқ бұлшықеттерін, бел бұлшықеттерін, буындарды бәрін жақсылап қыздырып барып практикаға кірісеміз. Иә, байқап тұрмыз, ана кемірлерді, блиндерді қосқан жоқсыз әлі, иә? Иә, қоспадық, иә. Біз өзі жаңағыдай төменнен жоғары ма? Төменнен, иә, жоғары, өзінің жаңағыдай ретімен, иә? Реттік өзінің әр подходта өзінің әр салмағы бар, әр спортшының өзінің салмағы бар. Рабочий вес дейді, максимальный вес дейді. Әр оқушының өзінің салмағы бар. Сол салмаққа қарай біз жаңағыдай қосып жұмыс жасаймыз. Енді Алдияр, біз өзіңіздей маманның қасында тұрып, бұл техниканы меңгермесек дұрыс болмас. Сіздің әрине ұстаздығыңызбен, жетекшілігіңізбен бізде көтеріп осы жаттығуды орындап көрсек. Иә, болады. Келіңіз. Ең бірінші тәртібі қолдан басталады әрине. Қолды дұрыстап қою, зілтемірдің өзінде сызықтары бар. Мына екі сызық стандарт болып саналады.
Сосын кейін жаңа зілтемір насына кірген кезде ең басты момент ол мына сүйекке қоймау, мойынға трапециялық бұлшықетке қою. Сосын кейін арғатай алсаңыз мен сізге түсіндіремін. Ретімен? Аха, ретімен түсіндіремін. Трапециялық бұлшықетке аласыз. Енді аяқты екі қадам артқа жүресіз. Аха, аяқты иықтың арақашықтығына қоясыз. Енді өкшеге жайлап отыра бастайсыз. Аха, төс талдығы. Аха. Енді өкшеге жайлап отыра бастайсыз. Аха, тамаша. Аха, өте дұрыс. Бұл жаттығуда жаңағы өте маңызды сәттері белді өте дүзі ұстау, қисайтпау. Аха, дүзі ұстау. Сосын 90 градус не болмаса одан төмен отыру. Өйткені жарыста төрешілер қарайтын жаңағы моменттердің бірі. Талап, басты талаптардың бірі. Сөйтіп біз Алдиярдың нұсқауымен бұл жаттығуды жасап көрдік. Бақанастық жаттықтырушы пауэрлифтингпен біраз айналысып, көптеген жарыста бақ сынапты. Шетел асып, олжалық айтқан кездері де жоқ емес. Тек Алдиярдың спортты жалғастыруына алған жарақаты кедергі болған. 12-ші жылы бірінші жарысыма қатыстым. Ол кезде зілтемірді жатып көтеруден жарыс өтті. Мына жеңіс күніне арналған жарыс болды. Сол жарыстан 2-ші орын алып шықтым. Солай спортивный азарт дейді, солай уже жаңағы кетті. Сонымен бастадым. Сонан кейін жаңағы енді жылдары нақты есімде жоқ, бірақ 2012 жылдан бастап бірінші республика чемпионаты, содан уже арғатай Азия чемпионаты, Португалия мемлекетіне бардық. Порту қаласында, Майя қаласында жаңа әлем чемпионаты өтті. Әлем чемпионатында жарақатқа байланысты 3-ші орын алып болдым. Белім жарақаттадым. Осында жүрген Серік болсын Сабырхан бірақ жылдың ішінде Азия чемпионатын ұтты. Темірге ешқандай жақындығы болмаған баланың мұншалықты нәтиже көрсетуі шынымен ақ таңғаларлық жағдай. Ел намысын халықаралық сайыстарда абыроймен қорғап жүрген жас спортшының арманы асқақ. Серік болсын енді әлем біріншілігінде топ жарсам дейді. Ол жеткізген жетістігінің барлығы баптерінің арқасында екеніне сенімді. Колледж оқып жүрген кезде мен ағай кеп шақырды, кеп қатысыңдар, қызығушылығым болды, қызықтым, кеп қатысайын, көрейін деп. Алдияр ағай мықты, жақсы тренер, бәрін жақсы түсіндіреді. Бұл да спортшының ерекше күш-жігерін талап ететін әдістің бірі екен. Жаттығу көтеру жаттығуында да ең бастысы ережелерді сақтау дейді мамандар. Бірінші жаттығуды жақсы өттіңіз, енді келіңіз, екінші жаттығуды сізге көрсетейін. Көрсетіп көрейік ондай болса. Жатып көрсетіп жатамыз ба? Ең бастысы дұрыс жату, басыңызда ойлаңыз. Бұл жерде ең маңыздысы тоже бел болады. Белді былайынан ашып қоясыз, аяқты жақындатыңыз, өкшеге басасыз, белді ашасыз. Мостик болу керек, иә. Сосын жаңа зілтемір дегендей өзінің сызықтары бар арнайы. Оны мына ең шеткі сызықтар ма? Ең шеткі сызықтарды. Енді асықпай көтересіз, фиксация жасайсыз. Мен фиксация тұрамын. Зілтемірді мына төстің ортаңғы точкасына түсіресіз. Және асықпай көтересіз. Бұның бір ережесі бар ма? Ережесі түсірген кезде дем алу, көтерген кезде дем шығарасыз. Бұл жаттығуда зілтемірмен болғандықтан жарақаттану өте жоғары. Сол себепті жаттықтырушының нұсқауымен бойынша істеуді кеңес берем. Мен қазір қаншалықты дұрыс орындаймын? Сіз егер қателіктеріңіз сіздің беліңіз сәл тағы көтерсеңіз, өкшеңізбен қаттырақ бассаңыз, бұл жерде жаңағы жарақаттанулар аз қойған кезде жаңағы жаттықтырушының көмегімен қоясыз, тұрған кезде асықпай
Kol men itirisip tursanız bolat, özüңüz tursanız bolat. Бул жаттыгууду орундадык сиздин жетекчилигиңиз менен. Энди буга кандай бага бересиз? Жаман эмеспи? Жаман эмес, ия. Бирок алды жаттыгуу керек. Ия, алды жаттыгуу керек. Техникасына жумуш жасау керек. Мен азыр неше кели көтөрдүм? Неше кели эңсердим? Сиз 40 кели салмак көтөрдүңүз. Бул орташа болуп эсептелет. Орташа болуп эсептелет, ия. Ал сиздин шакирттериңиздин арасында бул салмак деген эмне? Бул салмак. Бул салмак кыздырдын салмагы болсо эсептелет. Балекем, эң жогору неше кели көтөрөт шакирттериңиз? Эң жогору 105 кели болгон. Ал Танабай Арсен деген жа Азиянын 3 мәрте чемпиону. 67,5 салмакта өнөр көрсөтөт. Я, энди мен Арсендин салмагы 67 келиге эмес, менин салмагым 67. Бирок Арсендер сыяктуу, мына балдар сыяктуу эми 105 келини көтөрүү бизге аны кыйын шүгүр. Байкаганымыздай мындагы өрөндөрдүн пауэрлифтингке деген кызыгуучулугу эрекше. Тыпты бир үйдө бирнеше баладан жүр. Маселен, пауэрлифтингпен Замира гана эмес, онун тууган агасы, апа сиңилдери де шугулданат. Басында келгенде жаксы, айбет. Казыр да сол калпы. Керемет, өзүмө катты ынайт. Армандарым көп, жетиштиктерге жетүү, жаңагы Серикбол агабыз сыяктуу нелерге баруу, жарыштарга, тагы да башка. Жарыштарга баруу. Ал мындагы эң соңгу жаттыгуу туруп көтөрүү, ягъни становая тяга деп аталат экен. Ишиндеги эң кауптуусу да осу. Алайда бапкердин нускабы менен бул жаттыгууду да жасауга болот. Сиз эки жаттыгуудан өтө жакшы өттүңүз. Сизге келеси жаттыгууда 40 келе салмак, өткөн эң аз салмак. Осу жаттыгууду өзүңүз текшерип көрүп. Бул жаттыгуу эң жаракат алуу жаа мүмкүн жогору деп саналат. Дурус демесеңиз бул белди жаракаттайт. Анда сиздин бирге дурус да психик бирге. Эң башысы бизде мына зил темирде арнайы сызыктарыбыз бар. Адамдарга арналган, но бою, ага, яны сизге, маган, биз сыякта адамдарга аякты. Эң биринчи эмне баштайбыз? Эң биринчи аякты коесуз. Калай коем? Мына сызыктын боюна койсоңуз, ага, өкшөнү сол сызыктын боюна алып келесиз. Aha. Штанга зилтемирге жакын турасыз. Эч жакын турам. Aha. Колду зилтемир тутаган кезде ийиктин ара кашыктыгы менен aha, кол түзү, aha. Бел октай, эң башысы бел октай болу керек. Aha. Энди жайлап отуруп барып, зилтемирди көтөрөсүз. Aha. Тамаша. Ийикти боссоңуз. Aha. Аякка жакын тутаңыз зилтемирди. Тамаша. Белди октайсыңыз. Aha. Aha. Силтемир жакын алыңыз, жакын. Алдияр, энди мына жаттыгууну канчалыкты орундай алдың дурус? Өтө жакшы орундадыңыз. Биринчи ирет орундаганыңызга карамай, өтө жакшы орундадыңыз. Биз башсы жаңагы адам ден саулыгына зыян келетин жаңагы бел, мына аяк, бул чөбөттөрдөн жаракат келет деди го. Сол эрежелерди дурус сактай алдың ба талаптарды? Ия, басынан дурус. Дурус дедиңиз. Жаракат сизге жаракат алуудан кичине өзүңүз сактандыңыз. Ия, өзүңүз сактандыңыз. Бирок дегенме биринчи рет келген адамдар миндеттүү түрдө бапкерге кеңеш. Миндеттүү түрдө бапкер мен бул иш кыймылды жана тең боле салмак мен миндеттүү түрдө бапкер мен иштеп жүрөм. Алдияр отбасынын жалгыз баласы. Анасынын айтуунча, кичинтайынан спортко жакын болупту. Бапкерге бурун ата-анасы жанкүйөрлүк этсе, энди азыр жары Асия менен кызы Лейла колдоо жасайт. Спортсмен болууну армандаган чыгар. 9-класстан ба, 8-класстан ба баштап өзү сол темир терсектерди жыйнап, эстин алдында жалгыз өзү сол спортсмен болам, осуну көтөрөм, ама штангист болам деп. Биз каршы болдук энди. Каршы болсок да бала өзүнүн айтканын коймайт. Сонун менен айналышты. Содан бапкер жок, алда спортсмен жок, тяжелый атлетика менен айналышатын. Сол экинчи курс окуп жүргөндө ма, аяк асты мама Португалияга барам деп, Португалияга кетти. Сол калтасында $70. Сонун менен барып, айтор канча
4 күн болды ма дейм, 4 күн болды ма, 5 күн болды. Қарны аш. Қайтып келді сол 70 долларды айтып жеткізді, жол ақысын төлеген. Сол сондай қиыншылықтар болды. Бапкер жоқ, жалғыз адамға қиын. Не болса да бапкер болса кішкене жолын сілтеп, үйретіп, көмектеседі ғой. А бұнда жалғыз адамға енді өте қиын болды. Сонда да қойған жоқ. Содан институт бітіргесін мама мен бәрібір тренер болғым келеді деп сыртай оқуға түсті, тағы да физкультурнаға. Соны бітіріп, мына балалар спорт мектебіне орналасты. Енді ана болғаннан кейін уайымдап, балам басқа спортты көрерсің не деп сөйтіп. Бірақ енді өзіме жақын болғаннан кейін сонымен аяғына дейін қолағым келді. Сол себепті жалғастырып, осы күнге дейін міне. Жарақаттарды санамасақ, бәрі жақсы болды. Өзім өкінбеймін. Серік болсын, әрсендердің жетістігін қайталап, тіпті олардан да жоғары нәтижеге жететін жастар бар дейді алдияр. Тек ерінбей жаттығу керек. Сонда барып қана Бақанас балаларының ішінен әлем олимпиада даяламаның медаліне лайықты спортшы шығарарына сенімді. Жақсы нәтиже көрсетіп жүрген 5-6 өзімнің оқушым бар. Олар жаңағы өздерінің салмақтарында үздік нәтиже көрсетеді деп ойлаймын. Өйткені мына жаттығу уақытында өте тыңғылықты істейді. Жауапкершілігі зор, жаңағы ұмтылысы зор. Алдына қойған мақсаттарға үнемі жетеді. Осы шәкірттерімді жарыстарға жеткізсем ба деп өзім ойдамын. Алдияр пауэрлифтинг олимпиада ойындарының бағдарламасына енеді деген сенімде. Егер осындай жағдай болып жатса, ел қоржынына жүлде салатындай шәкірт тәрбиелеу арманым дейді өзі. Азия біріншілігін бір емес, бірнеше мәрте ұтқан өрендері бар маманның бұдан да басқа мақсаттары бар. Қаншалықты қолынан келерін әрине уақыт көрсете жатар. Ал біз тек қана сәттілік тілейміз. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.